сіз? Иә, Құдай сәтін салса, бүгін енді қай жерге барып, қанша жерде жүретініміз енді Құдай біледі. Бірақ біздің енді бағытымыз қалайда Қабанбай ата ауылына барып тірелу. Алакөлдің маңында Қабанбай батырдың зиратын табу. Сонымен сәттілік болсын. Сіздер Шығыс Қазақстан облысына кірдік уже. Жақсы ма? Жақсы. Құдайға шүкір, зираттарың қабыл болсын деп айтып жатыр, бірақ енді оны емес, әуелі біз зираттыққа барайық, содан кейін сосын. Әзірге. Ертерек байтуға. Ал, қарымсыздар, біздерді көруші, тыңдаушы, естуші, сөйте тұрып еді біреулер. Өзің керегін жамал қылып жатыр, біреулер айтыр, қалайда болса біздердің айтқандарымыз бірге жүруге, сонымен еруге тырысып жатыр. Бұл енді бұл заңдылық себебі. Ата жол деген бұл тарихат емес, ата жол деген бұл масхаб емес, ата жол деген мына біздің ел биліктің бір дүние мына шаруашылық істеріне осы ғана байланып қалған бір саясат емес. Ата жол деген бұл қазақтың ғұмыры ғой. Мынау жер бесіктен тал бесіктен жер бесікке дейінгі аралықтағы біз мысалы сол өмірменен өлімді айтамыз да, негізі ар жағда өлім. Сол екі өлімнің арасын біз жалғаушымыз, осы екі өлімнің арасын жалғаушына біздің мына күнделікті барлық істеріміз, біздердің барлық тіршіліктеріміз, біздің осы барлық өміріміздегі болып жатқан жағдайлар Алла тағаладан келетін белгілі бір қуаттарға тәуелді. Сол қуаттар біздің тағдырымызға сол жазылып болған, сол қуаттарды меңгеріп біз соны жұмсап, сол арқылы біз өзіміз өзімізге керекті өмірден жемісіміз тереміз, соны өнім береміз. Бұны мен айтып тұрғаным, қазіргі қазақ халқында болып жатқан жағдай үлкен бір аласапыран болып жатыр. Бұның бәрі біз қара қуаттарды, қазақ халқына Алла тағаланың берген қуаттарын жеп тауыстық. Сонан кейін біз мына қаралықтың қара қуаттарды өндіріп жатырмыз. Сол қуаттар болып қайтып келіп бізді өзімізді жеп жатыр. Мұндай жағдайда тек қана мына аруақтық ақ қуаттарды өндіру керек. Сол ақ қуаттарды біз аз ғана топ өндірумен шұғылданып жатырмыз. Ол әркім өзін танып, өзінің жеті атасын көтеру, садақа беріп, құрбандық салып, ата баба аруақтарының басына Құран арқылы айналып келгенде Алла тағаладан сондай бір нұр алуға мүмкіндік ашу. Сол нұр, алған нұрды сол енді біздің өзіміздің ағайын туғанымыз, жалпы қазақ бір туған еліміз ғой. Сол өзіміздің ағайындарға жалғануға мүмкіндік беру. Соның бір себебі қазіргі болып жатқан мынау ел билікпен талас арадағы үлкен мынау мынан да басқа енді онан да зор біздің қиындықтарымыз тұр. Онан да зор біздің ағайындарының қиналып жатқандары бар. Бұлардың бәрін біз ұмыт көлеңкеде тасада қалып жатыр. Оған тек мына дүниенің ісі, осы қалайда біз мына ел билікті сайласақ жақсы өмір сүріп кетеміз. Біз мына жердің байлығын әйтеуір үнемді пайдаланатын болсақ біз осындай керемет ел боламыз деп жатыр. Бірақ біз жан туралы мүлде ұмытып кетіп жаттық. Сонымен бірге біздің қазір жансыз, әлсіз, киімсіз, жаны болса оның киімі жоқ осындай ұрпақтар өмірге келіп жатыр. Одан әрі қайда барамыз енді қазақ халқы? Жоғалға келе жатырмыз деп түсініп жатқан азаматтар, азаматшаларымыз бар арада. Сол мақсатта біз оны айтылып жатыр. Бұл туралы көп күнделікті хабарлар беріліп жатырмыз. Соның бірі қалайда мына біздің көтерген әруақтарды ол басшылар керек. Яғни айтқанда бұрынғы қандардың, жағал бабаларымыздың әруақтары, сол біздің ата бабаларымыздың әруақтарын бастап біздерге қалайда осы Құдайдың алдында осынып, біздерге шабуыл жасатқан, біздер көрмейтін қаралықтарға тосқауыл қойып, біздердің ой пікіріміздерді ниеттеріміз болып, арамызда бірлік туысқандар қалыптастыру үшін міндетті түрде осы аруақтарын жаңағы Алланың әскері, Алланың қолы, сол өз мәнінде қызмет жасау үшін біз соған мүмкіндік беруіміз керек. Яғни бұл қазақтың ниетінен тұрады. Ниет деген ең әлемдегі ниеті арқылы тіптен қандай нәрсені өзгертуге қабілетті қазақ халқына, қазақ халқында осы дәстүріміз бар.
сол дәстүрімізді осы меңгерген өмірдегі ата-бабаның тәжірибелерін қосып, соны жарыққа шығару мақсатында біз Абанбай Абылайхан атамыздан сұрағанбыз, сіздің басыңызды осында қашан қай уақытта көтеруге рұқсат болады деп. Соған Абылайхан атамыздан хабар келді: сендер бірінші Қабанбай батырдың басын көтеріңдер, себебі ол менен үлкен, жол үлкен деп. Оны енді тарихта да бар, Қабанбай батырымыз кезінде хан болуға да ұсыныс жасаған, бірақ енді әскери қолбасшылықтан ешкім оған күмән келтіре алмайды. Сол бірінші, яғни қолбасшылар сапқа тұрып, Алланың алдында біздер үшін осындай жәрдемге тұру керек, яғни соғысты бастау керек. Сол мақсатта біз енді Қабанбай батырдың біраз уақыт зерттедік, зікір арқылы хабарлар алдық. Енді оның қазір алған белгілеріміз, хабарларымызды соны тексеру үшін қазір мына Үржарда тұрмыз. Осы мына Үржарда атамекен деген мынау демалыс орны бар екен, қонақ үйі. Сол жерге түнде келіп, кеше біз таңда шықтық, сағат 5-тен өте 6-ға таман. Бүгін түнде біз осы 11-ге таман осы жерге келіп демалып, енді осы жерден 200 шақырымның маңы ма, әлде 50-60 па білмейміз, қазір сұрастырып білеміз, Жарбұлақ ауылына қарай сапар шегеміз. Сол Жарбұлақ ауылына барып, Қабанбай батырдың ұрпақтары сол жерде тұрады. Бұл жерде біздің қателігіміз неден? Ешқашанда қазақ өзінің туған жерін, өзінің өскен жерін, кіндігі қиылған жерін тастамаған. Сол жермен жалғаныс түрінде ғана ол өзін сақтауға тырысқан, тек қана Құдайдың бір үлкен ерекше тапсырмасыменен басқа әлемді аралап кеткен аталарымыз бар. Әлемде қалған біреу Меккеде, біреу Америкада, біреу осындай аталарымыз бар. Бірақ негізгі біздің қазақ халқына болашақ қызмет істейтін ата-баба әруақтарының бәрі өзінің туған жеріне байланысты жатыр. Сондықтан Қабанбай батырдың өзінің ұрпақтары, өзінің туған жері осы жерде болса, ең соңғы соғысқан жері осы жерде болса, оның барлығына Астанадан басқа жерден барып сол жерге барып жерлет деген, ол қазаққа тән дәстүр емес. Біздің де бұл негізгі бағытымыз осылай болды. Ол арасқа шықты, Қабанбай батырдың ұрпақ осы жерде, мен сарбаздарыммен бірге жатырмын дейді. Яғни қасында өзінің ерген, соңына енген сенімді сарбаздары бірге жатыр дейді. Бірақ енді оны қалай табамыз? Оны Айболат енді қазір арасында түсіріп отырасың. Соған біз мына осы әуелі Жарбұлақ ауылына барып, сол ұрпақтарымен сөйлесіп, солардан сұхбат алып, әрі солардың ой пікірлерін екшеп, қай бағытқа біз іздеп, сол батыр бабамыздың басын көрсетуге бір хикметін мұғжасымен бір белгі түседі бәрімізге де. Ол белгі арқылы, яғни орысшалап айтқанда знак дейді ғой, сол знак белгі арқылы біз соны белгі алып келе жатырмыз. Бүгін енді қазақ халқында былайша айтқанда ақ түйенің қарнын жарылатын күн болсын деп тілеймін. Он сапар болсын. Қабанбай Қожақұлдың баласы дейді, Қожақұл деген. Қожақұлдың бала үш жылы бар, біреу Есенбай, Есенаман, Қабанбай үшеу. Сол біз нақ біз. Сол Қабанбайдың ұрпағы ана осыған әлі жаңағы имамын, нақ өзі Қабанбайдан. Ағасы Есенаманнан біз. Есенбай бар, үш жылы болған. Қабанбайдың негізгі туып өскен жері өш. Мінекей, онда дұрыс келді. Ері асыл. Ерасыл деп қойған атын. Бірақ енді мінезі қалың шошқа не көп, сондықтан қабанға күш шығарды ма екен, бір әңгіме болды, содан қабан сияқты батыр деді ма екен, қабан атанып кеткен. Ал оның кейінгі дәлел, мына жерде төртінші ұрпағы жатыр, Сүлеймен би деген. Қабанбайдың төртінші ұрпағы міне, ол Қабанбай әлі Жақас, төртінші Сүлеймен, төртінші ұрпағы таяу ғой, төртінші ұрпақ деген. Ол бекер қойылған жоқ сол жерге. Дұрыс айтасың. Сол енді бейітке біз қалай барамыз сол жерге, сол зиратқа? Жол қалай? Кім апарады бізді? Енді сол жерде ол сарбаздармен жатыр дегенде, ол ескі қорым болу керек. Сол жер, жатқан жері.
Өткен қасында сарбаздарым да бар деп. Иә. Оны енді басқа кісі жұмсамаймын. Ақ сақалмен деген екесін мен көрсетіп беремін. 10 шақырым, 10 шақырым. Уақытым бар бүгін мен мешітке барам ба деген артынан барармыз. Иә, 10 шақырым ғой. 10 шақырым бар, 10 шақырым. А, болды. Бәсе сол 10 шақырымында. Үйткен Қабанбайдың нағал көзіңіз айтқандай қоятын жері осы. А, иә. Өз туған жері осы. 10 шақырымнан, ауылдан 10 шақырымнан деді, сол маңайда деді. Қан садақаларын саны қосы қорында ләйләх илля Мұхаммад Расулла деп бұл пәнжаланының Құраннан да мүмкімет күлмен мен мұсылмандарын ұқтарын Қабанбай Батыр бабамыздың ұқтарын және Қабанбай Батыр бабамыздың атанларын туған туыс бауырларының арттарынан барған ұрпақтарының ұқтарына және де Қабанбай Батыр бабамыздың соңына ерген сарбаздардың ұқтарына біздердің жетеді өз жұртымыз жетеді қан жетін аға шырықтарымыздың ұқтарына бағыштады. Я Раббымыз Алла осы оған Құран нұрымен нұрландырып әруақтардың жандарын жәннаттан қойындарында имен аттарында береке бер тірліктерінде біліп істеген білмей істеген күнә пақа деген кемшіліктерін кешірім күніге нәсіп төбелерінен нұр қадамдарынан гүл жаудырып мінгендерін бір ақсағандарын сынап алдарын пеш арттан кеңіс қылуға нәсіп етіп Я Раббымыз осы қол жайып жатқан жамағаттың бүгінгі жасап жатқан зират құлшылықтарымыз қалып тілеген дұға тілектеріміз асыл діндеріңе саулық дерттерімізден шипа бер жол ашылмай жүрген жолын ашуға бағы ашылмай жүрген бағын ашуға нәсіп көрген күндерімізден алдағы көретін күндерімізді жарық қылып Я Раббымыз осы біздерге Қабанбай батының басын зиратын жарыққа шығаруға Алла тағала өз тарапынан қолдау беруге нәсіп етеді. Раббина тина фина хасана ва лахрат хасана та фина хазам рахмат. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Міне сәті келген шаруа. Ал Алла рыза болсын. Біз осы жерде қаламыз. Асықпай арлайын бәріне Құран оқысымыз, не тапсырма береді солардың бәрін. Сосын қазір біраздан кейін қалай осы белгімізді қоямыз. Сонан кейін сосын сізге жолып есеп беріп кетеміз. Мына жерде Қабанбай атаның ұрпақтарының осы ескі қорым бар. Ал жерде мына бұлақтың көз жасылған өзінен өзі ағып жатыр. Саз батпағы бар. Болашақ бұл жерде үлкен бір шипалық бір ашылу керек. Бұнда зерттеу керек. Қана өзінен өзі шығып мына жерден бұлақ шығып жатыр. Қандай қабиғаттың кім? Мына жерде деген жердің астынан шығып жатқан су бар екен. Бірнеше осындай жердің астынан шығып жатқан су бар екен. Байқап көрдім. Бізде басқа жерге келдік қазір. Өткіл жасағанбыз. Өткіл атыр екен.
кеш болып қалды. Байқасам жүгіріп келе жатыр. Тапқан сияқтымыз қазір. Белгісін қоямыз, құдай қаласа. Ал жамағат, армысыздар, мына екі күн бойы біз осында келіп, Қаракерей Қабанбай батырдың аманатпенен басыңды көтересің деген, біз осы Қабанбай батырдың ауылына бардық, сол жерде ақсақалдармен кездестік, жинадық. Оның бір жағындағы төртінші ұрпағы бар екен, Сүлеймен биден кезінде үлкен ас берген. Сол Сүлеймен би атаның басында болды. Бір күн кешке дейін бұл жерді іздедік. Сол жерде ұрпақтар жатыр екен Қабанбай атаның. Сонан енді әртүрлі енді бұның бәрі енді біздің де ата жолының әлі толық дамымаған, әлі жетілмегенің бір нысы. Екі күн осына бірінен бір бәйту белгілер жалып қайта-қайта сұратып, біресе Астанадан, біресе Қызылордадан, біресе жан жақтан қасымызға қайды бір аққуымыз бар. Сонымен айналып келіп осы мына жерде белгіменен жалаңаш көлді айналып өтесіңдер деді. Сонымен біз айналып өтіп бұл жерден өтіп кеттік. Сөйтіп мына дружбаға дейін бардық, достыққа дейін. Одан кейін қарай әйтеуір сұрастыра келіп белгіменен осы жерге тоқтадық. Одан мына бір аққуымызға сұратқан кезде осы өзен екі жарылып өтеді. Сол жерде төбенің басында тұрған жартылай құлаған Марал бабаның басы сияқты бір бейіт бар тұрған. Сол бейіттің маңында Қарасай батыр, Қаракерей Қабанбай батыр сол маңайдан табылады деген сонда хабар келген. Мінекей қазір біз енді осы мына өзенді айналып әйтеуір жайлап келіп отырмыз. Кеше осы жерден құран оқимыз, қазір белгісін аламыз. Соныменен бүгін бір ақ түйенің қарын жалатын күні болады. Құдай қаласа қазір Қабанбай батырдың да басына біз белгі қойып туымызды тігіп, сонымен мына халыққа сүйіншілеуге болады. Бұл жердің енді әлі мына жердің бәрі оба, мына жердің бәрі де қаратқан. Мен қасымда бірге соңыма ерген сарбаздардың қасында жатырмын деген. Жан мына төменде өзен төменгі жағында қаншама зираттар жатыр әлі белгісіз. Құран оқыған кезде өте бір керемет нұр шығып тұр, қобыздың үні қосылып тұр, бірақ оның кім екені белгісіз. Бұл да бір тарихта зерттелетін, бұл да бір қазір енді біздің осы тарихымызды қайтадан орнына қоятын міне уақыт келді. Батыр бабамыздың ұрықтарынан және Қабанбай батырымыздың тарапынан өткен әулеттен ұрпақтарының ұрықтарына осы жерде Қабанбайдың ұрпағы Қызай, Тоқсан батырдың ұрпағына және де аттары атанбай қан әндей деп жатып бөткілар уақыттарының соңдарына ерген аңырақай шайқасында қаза болған бүкіл артынан келген сарбаздардың ұрықтарына және де біздердің жеті ата көшетіміз, жеті ата қайшысының нағыз жұрттарымыздың ұрықтарына барта ерамыз алла осы аруақтарының жандарын және қойындарының иманаттарында береке бар, тыныштығын көп істеген, білім істеген күнә бағада кемшіліктерін кешіп берген төбелерінен қаламдарын бер шарттарын кеңіс болған нәсіп ете көр ия рамыз алла біз жасап жатқан зираттарымыз алда құлшылық ғибадаттарымызды масыл ет елдерімізге саулық дерттерімізден шипа бер Қабанбай батыр менен отан ұрпақтарын және оған сарбаздарын осы жерде жатқан бүткіл аруақтардың қызаны анамыздың біздерге қолдауын беруге нәсіп ете көр Айшанамыздың ақтуы осында әр табылған бабаларымыздың әулиелерінің басында тулы қойып өз Қабанбай батыр бабамызды бастадық енді. Әркімде өзінің әкесінің қасына жатуға тырысады да. Бәріміз осындаймыз ғой, мейлі қай заман болсын, әкесінің қасына, ол әкенің қасына жатып болды. Үлкен мәртебе. Енді Қабанбай батыр бабамыздың баласы 90 өзінің ұрпағы енді осы жерге келгенше мұнан артық дәлел жоқ та, белгі жоқ. Өйткені ол қандай жағдайда болсын әкесінің аяғы төменде, яғни бір төменде тұр. Мына биікте әкесі жатқаннан кейін, бірақ енді жұрт сүйегін қорлайды деп мүмкін бұл уақыттарда белгісіз болған шығар, мүмкін бұл уақыттарда көрсетпеген шығар. Ал енді осы жерден құран оқып қазір белгі салып көрмін. Алладан мен енді пайғамбарлардан қолдау беруге нәсіп ете көр.
Қаракерек Қабанбай батыр, Қожағұлы Қаракерек Қабанбай батыр бабамыздың рухтарын және болысының бұл қайыншының атанларын, туған тұлыс бауларын, жұбайларын, ұқырттарын, жақын жұрағаттарын, рухтарына және деп осы төңіректе лә иләһә иллә мұхаммәд расулла деп бұл қайыншылығына Құрандан да үміт күнәлі аруақтарын рухтарына Қабанбай батыр бабамыздың соңына ерген сарбаздарын рухтарына аттары аттар атаусыз жатқан бүткілер уақтардың рухтарына және де біздердің жеті ата өлетіміз жеті ата жетін аға жұрттарымыздың рухтарына жарамыздың қан нұрымен олар уақтардың жандарын және қойындарын имандарында береке тіршіліктерінде бүлістегі бүлістеген күнәрі баға дейіл кемшіліктерін кешім берген әсті өлетінің қадамдарына мүлде отырып мінгендерін бірақ ұстағандарын жаңалдарын бер жартыған кеңіс болған әсі өте көріп ярамызға осы қол жағатын жамағаттың бүгінгі жасаған жират құлшылықтарымыздан тілеген дұға тілектеріміз асыл етіп біздерге Қабанбай батыр бабамыздың қолдауын беруге нәсіп етіп рабинна тина фитна қасан яқыл ақырет қасан атан қиындаған рахмат яқан аллаху акбар. Қабанбай батырды ол жазды Құсай тоқсан батыр түс көрінбейді мына жерде не деп жазылды? Дидар Дидардан дейді. Дидардан. 2011 жылғы. 2011. Дидардан. Дидар табу керек енді. Бижамал мен Дидардан дейді. Бұл жерде, бұл жерде құрастырып өткенбіз ана жаққа. Қазір абайлап қайтадан өтеміз. Ал абайлап өтеміз аға. Қайттан кейін қарай өтеміз. Осы. Өтеміз. Аға өтеміз. Аға абайлаңыз. Аға абайлаңыз. Бізде су мына нені машинамен өте алмадық осы ағаштарды құрып асылбек екеуміз кімге көмектес рашан тәтеге <Құрып. Құрып>.